Кеше Атырау қаласының орталығында белгісіз біреу 4 адамды атып кеткен. 3 адам көз жұмып, біреуі ауруханаға жеткізілді. Қазір жансақтау бөлімінде. Тәртіп сақшылары күдіктіні қолға түсірген, ол Маңғыстау облысының тумасы екені анықталды. Оқиға кеше кешке сағат 10:30 шамасында дәл осы жерде орын алған. Бейнебақылау камерасына түсірілген бейне жазбадан осы аялдама тұсында қозғалып келе жатқан көліктің жолаушылары мен жүргізушісін белгісіз біреу келіп атып қашып кеткені анық көрінеді. Оқиға орнына дереу жеткен тергеу тобы жұмыс барысында дәл осы маңнан тағы бір 23 жасар жігіттің мәйітін тапқан. Оққа ұшқан 27 және 23 жасар екі қала тұрғыны оқиға орнында көз жұмды. Ал үшінші адам дереу ауруханаға жеткізілген, бірақ ақ халаттылардың айтуынша жағдайы өте ауыр. Басына тиген оқтан миына зақым келген. 15 наурыз күні сағат 22:50-де облыстық ауруханаға 26 жастағы азамат жеткізілді. Келген бойда операционно көтеріліп, операция жасалды. Қазіргі таңда науқас жансақтау бөлімшесінде жатыр. Санасы кома, ИВЛ, жағдай өте ауыр. Бірақ ем жалғасы да жансақтау бөлімшесінде. Қылмыс орын алған жерден ізін суытқан күдіктіні тәртіп сақшылары көп ұзамай қолға түсірген. Ол 1993 жылы туған Маңғыстау облысының тумасы болып шықты. Маңғыстау облысының 1993 жылы туылған азаматы анықталып ұсталды. Бұрын ешқандай соттылығы жоқ азамат. Қазіргі таңда Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалы жүргізілуде. Өзге ақпарат Қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес жарияланған жағдайда. Полиция департаменті жасаған мәлімдемеге сүйенсек, бұл жағдайға азаматтардың арасындағы өзара келіспеушілік себеп көрінеді. Елді елең еткізген бұл жағдай өңірдегі тәртіп сақшыларын аяғынан тік тұрғызды. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау.